Сәлем, менің атым Сарымсақ. Сәлем, Ерке ТВ оқушылары! Мен сендерге өзімнің денсаулыққа қаншалықты пайдалы екенімді айтып бергім келеді. Біріншіден, мен иммундық жүйені күшейтемін. Екіншіден, мен жүрек пен қан тамырларын қорғаймын. Үшіншіден, менің құрамымда табиғи антибиотик аллицин бар. Үшіншіден, менің құрамымда табиғи антибиотик аллицин бар. Ол бактериялар мен вирустарды жояды. Мен қанды сұйылтамын және ми қызметін жақсартамын. Ас қорыту жүйесін жақсартамын. Мен қатерлі ісік ауруларының алдын алуға көмектесемін. Мен қабынуды басамын. Қандағы қант мөлшерін реттеуге көмектесемін. Мен тыныс алу жолдарын тазартып, жөтелден арылуға көмектесемін. Шаш пен теріге де пайдалы әсерім бар. Мен жүйке жүйесін тыныштандырып, стрессті азайтамын. Ауыз қуысын таза ұстауға көмектесемін, ішек паразиттерінен қорғаймын. Ал ең соңында мен күш пен қуат сыйлаймын. Міне, көрдіңдер ме, мен тек дәм емес, денсаулықтың қазынасымын. Сарымсақты сүйіп Ал ең соңында мен күш пен қуат сыйлаймын. Міне, көрдіңдер ме, мен тек дәм емес, денсаулықтың қазынасымын. Сарымсақты сүйіп жеп, өздеріңді қорғаңдар. Келесі кездескенше.